Баршаңызга кайырлы күн. Бүгүнкү видеода осындай керемет тәмде чыгатын дастарханнын сәнин келтиретин шоколадты жолактар менен жасалатын зебра блининин рецептисин мен бөлсөмүн. Менимен бирге болуп видеону соңуна дейин караңыздар. Бизге кажетти заттар 4 жумуртка, сүт кажет болады 3-2%. Кайнаган суу 1 стакан. Қант қосамыз, 2 ас қасық. 1 шымшым тұз қосамыз. 2 ас қасықтай сұйық май. Жоғары сұрыпты електен өткізілген ұн. Және де 2 ас қасық какао қосатын боламыз. 4 жұмыртқамыздың үстіне қантымызды, 1 шымшым тұзымызды, сұйық майымызды қосып, жақсылап араластыратын боламыз. Осы массаның үстіне енді сүтімізді құятын боламыз. Сүтімізді де жақсылап араластырып алатын боламыз. Електен өткізілген ұнымызды қосамыз. Ұнымыз түйіршік болып қалмағандай жақсылап біріктіретін боламыз. Осы зебра блинині қажетті керекті заттардың бәрін өлшемімен осы видеоның астына жазып қалдыратын боламын. Жақсылап біріктіріп, мінекей араластырып алдық. Түйіршік қалмағандай. Енді үстіне қайнаған суымызды құямыз. Қайнаған суымызды құйып, тағы да араластырып. Мінекей осындай сұйықтық шығады бізде. Енді осы сұйықтықты 15-20 минутқа тындырып қоямыз. Біз енді шоколадты массамызды жасайтын боламыз. Мен бірден осындай кондитерлік ыдысыма жасайтын боламын. Егер сіздерде бұндай ыдыс болмаса, баклашкаға жасауға болады, немесе кондитерлік қалташаға жасасаңыздар болады. Осы блиниға жасаған массамыздан азырағын құйып аламыз. Шамамен 150 мл-дай. Осы массамыздың үстіне біз какао қосатын боламыз. 2 ас қасықтай какаомызды қосамыз. 15 грамдай. Енді осы ыдысымыздың ішінде осы барлық массамыз біріккенше жақсылап шайқап алатын боламыз. Біздің какаомыз түйіршік болып қалмағандай жақсылап сілкілеп осылай шайқап алатын боламыз. Біздің массамыз дайын. Енді табамызды отқа қойып қыздырып аламыз. Қызып тұрған табамыздың үстіне осы шоколадты массамызды видеода көрсетілгендей жолақтар сызып алатын боламыз. Енді үстіне ақ массамызды құятын боламыз. Және де табаның барлық жеріне жайып, осылай орта отта пісіріп аламыз. Біздің блинилеріміздің шеті ақырындап осылай қызарып бастайды. Сол сәтте біз блинилеріміздің екінші жағына аударатын боламыз. Біздің блинилеріміздің екінші жағы тез пісетін болады. Осылай мінекей блинилеріміз дайын болды. Тағы да осылай жолақтары осылай сызатын боламыз, дөңгелетіп. Үстіне екінші массамызды құямыз. Барлық жеріне жеткізіп осылай жайып шығамыз. Шет-шеті қызарған сәтте блинилерімізді аударып аламыз. Екінші жағы тез пісетін болады. Қалған блинилерімізді осылай пісіріп аламыз. Біздің блинилеріміз дайын, мінекей. Өте жұмсақ болып, нәзік болып піседі. Жасап көруге кеңес етемін. Мерекелік дастырханның көркін ашады. Жасалу жолы оңай. Екі жағын қайырып осылай әсемдейтін боламыз. Ішіне өз қалауларыңыз бойынша салма салсаңыз болады.
Осылай орап ұсынатын боламыз. Астарың дәмді болсын.